Сәлем, топ бұл Аза кезе тарнасы. Я, ноутбук қызыптыр не істегі болады, сол жәнді айтатын болам. Жалпы байқайтын шарсы, ноутбукта кейде программа ашып отқан кезде ноутбук қызып кетеді, да? Және де бір дыбыстар шыға бастайды. Ендеше соны қалай кетіруге болады? Бұны енді істеу үшін бір әдісті көрсетемін, дегенмен көптеген себептер бар. Дегенмен осы әдісте көмектеседі. Ендеше мынаған барамыз, сосын дабл нейтілінге барамыз, содан кейін өзіміздің режимімізді таңдаймыз қойып қойған. Мысалы, менде высокая тұр, высокаяның настройка схемасына барамыз. Сол барғаннан кейін измерить дегенге барамыз. Барғаннан кейін мына жерде мынаны жауып тастайық. Процессор дегенді тауып аламыз, яғни управление питанием процессоры. Сол басқаннан кейін мынаны басамыз, минимальное состояние процессора дегенге екеуіне нөл қоямыз. Сосын политика охлаждения системаны мына жерде пассивный, мына жерде активный қоямыз. Сосыннан басатын болсақ, максимальный состояние процессора дегенге 60 қоямыз да, мына жерде 99 қоямыз. Сол окей басамыз. Сол басқан кезде ноутбук қызуын қоятын болады.